Қала сыртында орналасқан орбита сауықтыру лагері Озерки ауылдық округының аумағындағы табиғаты ерекше Каштак ауылында орналасқан. Жаз мезгілінде 5 және 17 жасқа дейінгі 80-нен астам тәрбиеленуші демалады. Лагердің тыныс тіршілігі балалар үйінің педагогикалық кеңесінде бекітілген күн тәртібіне сәйкес жүреді. Лагерде демалысты ұйымдастырудың бірінші кезегі 10 маусымда басталды. Отбасы орталығы қоғамдық қоры тәлімгерлер бағдарламасын әзірлеп, екі бастаманы жүзеге асырмақ. Оның алғашқысы дәмді цех бағдарламасы. Балалар ас үйдің жаңа технологияларын меңгеріп, жаңа жабдықтарды пайдалануды және өздері үшін тамақ дайындауды үйренеді. Екінші тігін тігу ісімен байланысты. Осы арқылы өздерін қамтамасыз ету, отбасын асырау дағдыларын үйреніп түсінеді. В конце сезона планируем дефиле, который каждый ребенок покажет, что. Маусымның соңында дефиле жасауды жоспарлап отырмыз. Әр бала не білгенін және оны қалай қолданатынын көрсетеді. Менің ойымша балаларға арналған осында екі бастама өте жағымды әсер қалдырады. Бұл үлкен өмірге дайындық деп білемін. Біз біргеміз қолдау ұйымына рахметімізді айтамыз. Олар бізге қаржылық қолдау көрсетті. Себебі мұның бәрін жасау маңызды. Қалған ұйымдастыру мәселелері біздің мойнымызда. Яғни біз осының барлығын балалар үшін жасаймыз. Сондай-ақ бүгінгі іс-шараға Ресей елінен келген тәрбиеші Ника Ансафирова балаларға істігу шеберлігін үйретті. Ника бұл істе жаста болса көп тәжірибе жинаған. Жас жеткіншектер қолдарына тұңғыш рет ине алып шеберлік сабағына қатысты. Сегодня мы будем шить с девочками. Бүгін біз үлкен қыздармен алжапқыш тігеміз, ал кішкентай балалармен жұмсақ ойыншықтар жасадық. Балаларға өте ұнады. Менің ойымша олар риза. Хочу поблагодарить центр семьи за то, что приехали. Отбасы орталығына алғыс айтқым келеді. Біз үшін келіп, бізге осындай керемет шеберлік сабағын ұйымдастырғаны үшін. Өйткені әрбір қызға не болмаса ер адамға өмірінде істігі өздері үшін керек деп ойлаймын. Себебі өзінің цехін, дүкенін ашуға болады. Осы арқылы ақша табуға болады. Сондай-ақ бізге сыйлықтар береді. Сол үшін барлық балалар үйінің атынан алғыс айтқым келеді. Өйткені балалар үйінің баласына назар аударып, олар туралы ұмытпай қамқорлық жасаған әр балаға үлкен бақыт. Лагерде балаларға барлық жағдай жасалған. Балалармен қосымша білім беру педагогтары, медицина қызметкерлері, психолог және дене шынықтыру нұсқаушылары жұмыс істейді. Қазір уақытта балалардың күнделікті күн режимі бойынша іс-шаралары өтіп отырады. Әртүрлі мекемелерден балалардың жаңағы көңілдерін аулауға мақсатында түрлі келіп отырады. Мысалы, фильм көрсету арнайы театрдан келеді. Одан кейін жаңағы бізде жаңа пожарный дейміз ғой, ол частенда келіп балалармен түрлі жаңа қауіпсіздікке байланысты іс-шаралар өткізіліп отырады. Міне бүгін бізге келіп отырған проект бойынша келіп отыр. Ол балалардың бірінші аспаздық өнерге үйрету мақсатында арнайы аспазшылы жаңағы мамандар келіп отырса, сонымен қатар істігуге балаларды, қыз балаларымызды істігуге тәрбиелеу мақсатында арнайы мамандар келіп өздерінің тәжірибелерімен бөлісуде. Лагерь бағдарламасына квесттер, шығармашылық конкурстар, қызықты викториналар, спорттық турнирлер, туған өлкенің көркем жерлеріне саяхаттар, соның ішінде виртуалды экскурсиялар қарастырылған. Алдағы уақытта осындай ауқымдағы бағдарламалар жалғасын таппақ. Аслан Ертісбаев, Елжан Мағзомов, Семей телеарнасы.